Йоу, what's up, атын білмеймін каналы. Және де біз бүгін Drift Car Driving деген ойын ойнайтын боламыз, жаңадан ойын. Бұл ойынды Play Market'тен жазуға болады, ссылкасы описанияда болады. Міне, ол кіреміз, осында Play дегенді басамыз. Бұнда, короче, дрифовать етіп жүруге болады. Бұнда дрифт жасаған сайын ақша, доллар береді. Сосын сол ақшаны көбейтіп, анда гаражда машиналар болады, соны машина сатып алып, еще оны прокачтауға болады. Бірақ онда прокачтайтын заттар аз, прокачать ететін заттар аз. Бірақ, ну, нормально ойнауға болатын ойын. Міне, кіреміз, міне, осындай. Менде осы бұл мен сатып алған машинам. Бұл негізі машина маған ұнамай қалды. Міне, көрдіңіз, дрифт жасаған сайын маған әне ақша береді, доллар. Негізі бұл машинаны алмаймын қазір, мен басқа машина, ең бірінші осы ойында болатын сол машинаны алатын боламын. Не, осы машина, осы машина маған ұнайды. Дрифт жасағанға осы ыңғайлы, кішкентай әрі, ну, ыңғайлы болады. Бұл ойында еще миссия болады, сол миссияны орындап анда короче, қазір көрсететін боламын, қазір көресіздер. Қазірден бастап лайк басып отырыңдар. Сіздерге көп көп рахмет лайк басып, каналға тіркеліп жатқандарыңызға. Міне, қазір осыны өтетін боламын. Міне, мен аналардың бәрін өттім, енді қазір осы миссия, тоғызыншы миссияны өтетін боламын. Если осыны өтсем, маған 1000 доллар береді. Міне, бұнда осылай дрифовать етеміз. Так, соғылып қалсаң, если соғылып қалсаң, бұл очконы бермей қояды. Блин, маған ыңғайсыз болып тұр мына. Ой, қазір ыңғайсыз болып тұр, мен қолым біртүрлі болып тұр. Негізі мынандай жерде дрифт жасаған ыңғайсыз, бір кеңірек жер болғанда күшті болушы еді. А, яғни соғылып қалсам, бермей қояды. Міне, ана оң жақтағы, қараңыздар, оң жақта, әне, анда очконың несі беріп тұрады. Мен жинаған очкода сол кезде ана нелер кетіп отырады. Әне, қарап отырыңыздар. Ай, ё-моё, мә, уақыт аз қалды, үлгерем бе екен енді? 17 ақ секунд қалды. Ана секундты қарап отырыңыздар. Ай, үлгермейтін сияқтымын. Давай, давай, давай. Если осы ойынның екінші бөлімін күтсеңіздер, комментарияға жазыңдар. Және де осы видеоға 200 лайк жинап тастайық, сол кезде келесі бөлім шығаратын боламын. Мен бұл миссияны өте алған жоқпын, 199 ғана очко жетпей қалды. Жарайды, бұл нетпеймін, бұл жай ғана сіздерге ойнау үшін неткен болатын. Если келесі бөлімдерді күтсеңіздер, 200 лайк жинап тастаймыз, каналға тіркелеміз.